Видео басталмай тұрып сіздерге Баха Challenge, Фрестан және Қызық Лайф арнасын ұсынамын. Ал егер сіздерге влог қызықты болса, онда Нури KZ арнасына кіріп кетіңіздер. Сілтемесі төменде. Сәлем достар! Мына әлемде сыр ашылмаған құпиялар өте көп. Сізбен бірге Дұрыс Қадам арнасы. Бүгін сіз білмеген қызықты мәліметтермен бөлісетін боламыз. Өміріңізде қазір болып жатқан оқиға бұрын болған секілді сезім болды ма? Ғылымда мұны дежавю деп атайды. Ол ми мен көздің бір сәтте іркіліп қалуынан туындайды. Турофил дерті жайлы естуіңіз бар ма? Бұл дертке ұшыраған адамдар ірімшік жегенді өте қатты жақсы көреді және ірімшіктің сапалысын иісінен-ақ айыра алады. Дүние жүзі бойынша бірнеше мың адамдар фобия дертіне шалдыққан. Соның бірі аурофобия. Фобияның осы түріне шалдыққан адам алтыннан қорқады. YouTube желісіндегі барлық видеоларды 1000 жылда көріп бітуге болады. Қытырлақ картоптың бойында бірде-бір пайдалы дәрумен жоқ. 11 желтоқсан халықаралық тау күні. Әйгілі футболшы Неймардың лақап аты Неймарадона. 1920 жылға дейін Олимпиада бағдарламасында арқан тарту ойыны болды. Гиннестің рекордтар кітабына ең бірінші болып енген адам Уильям Берклин. Оның бойы 2 метр 4 сантиметрге дейін жеткен. Достар, сендердің арқаларыңда біздің арнамызда 800-ден астам оқырман бар. Дәл бүгін оқырмандар санын 820-ға жеткізейік. Егер сен арнамызды достарыңмен бөліскен болсаң, онда пікірге жазып кет. Мен жүрекше басамын. Бүгінге осы. Келесі видеода кездескенше.